Баршаларыңызға қайырлы күн көрермендер. Бүгін сіздерге алғаш жасағаннан биік болып көтеріліп шығатын және де оңай жасалынатын пирогтың рецептісімен бөлісемін. Видеоны соңына дейін қарауға кеңес беремін. Ең алдымен құрғақ ыдысымызға жұмыртқамызды және де шекерімізді салып, миксердің жай жылдамдығымен біркелкі масса болғанға дейін араластырып аламыз. Жұмыртқамыз бен шекеріміз жақсы араласқаннан соң оның үстіне бөлме температурасындағы сүтімізді және де ерітілген сары майымызды қосып, тағы да миксермен жақсылап бір араластырып аламыз. Осы сұйық массамызға електен өткізілген ұнымызды бірнеше бөлікке бөліп саламыз. Оның үстіне қамыр қопсытқыш салып, тағы да жақсылап араластырамыз. Құрметті көрермендер, егер осы рецепт ұнап жатса және де пайдалы болып жатса, лайк басып астына өз пікірлеріңізді қалдыра кетсеңіздер, өте қуанышты болар едім. Көріп тұрғандарыңыздай біздің массамыз дайын болып қалды. Осы видеодағыдай қоюлықта болуы қажет. Дайын болғаннан соң формамызды алдын ала дайындап қоямыз. Менде кальцоға пісіретін боламын. Осындай фольга қағазымен орап аламыз. Формаға құйып болғаннан соң мен қатырылған малина саламын. Егер малина болмаған жағдайда қоспай-ақ қойсаңыздар болады. Печкімізді алдын ала қыздырып дайындап қоямыз. 200 градуста 30 минут аралығында пісіріп аламыз. Әркімнің печкісі әрқалай, сол себепті қарап қойыңыздар. Және де пирог әбден пісіп көтерілмегенше печкінің аузын қайта-қайта аша беруге болмайды. Егер печкінің аузын аша беретін болсаңыздар, пирог дұрыс көтерілмей қалуы мүмкін. Бізде пирогымыз пісіп дайын болды. Бетіне қант ұнтағын себеміз. Формадан әбден суығаннан соң ғана шығарамыз. Осымен біздің пирогымыз дайын. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Сіздерге, сіздердің отбасыларыңызға ұнайды деген ойдамын. Егер видеоны соңына дейін қараған болсаңыздар, лайк басуды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Әсел, баршаларыңызға рахмет.